Хабарымыздың соңында ауа жайлы бірер ақпар. Наурыздың 29-ы мен 30-ы жұлдызында облыстың оңтүстік аумағында қар күрт ериді. Осының салдарынан кейбір елді мекендердегі үйлерді су басу қаупі бар. Сондай ақ қазгидромет мамандарының мәліметінше алдағы күндері қатты жел тұруы мүмкін. Батыс пен оңтүстік батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 15-20 метрге жетпек. Ал 31-де кейбір жерлерде дауылдың күші секундына 30 метрге дейін артады. Тағы өңір жолдарында көктайғақ орын алып, тұман түседі. Сол себепті облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары қауіпсіздік шараларын сақтауды ескертуде.